Алматының жасыл желектерін жеп ағаштарды уақытынан бұрын солдырып тастайтын зиянкестер көбейіп барады. Мамандар шаһардағы өсімдіктерге қауіп келтіретін 30-дан астам жәндік түрін анықтаған екен. Алманың атасы саналатын Жетісу Сиверсінің жағдайы да алаңдатарлық. Алатау бөктеріндегі жасыл желектің жағдайы туралы әріптесім бейнематериалында. Алатау бөктеріндегі сиверс алмасының қазіргі келбеті мынадай. Жапырақтарын күйік көбелек жеп тастаған ағаштарда бұрынғыдай алмада жоқ. Аталған зиянкестер ағаштың нәрін сорып, жапырағын кеміріп кетеді екен. Салдарынан алма ағаштарының бұтақтары қурап, болашағына қауіп төніп тұр. Сиверс алмасы Алатаудың ғана емес, тұтас Қазақстанның мақтанышы саналады. Қазіргі таңда Іле Алатауы мемлекеттік ұлттық табиғи паркінде 8 мың гектарға жуық жерде сиверс алмасы өседі. Жабай алмаға зиянкес былтыр түсе бастапты. Биыл тіпті көбейген. Енді оған қоса сары қанат жібек көбелегі пайда болды. Бұл карантиндік жәндік дереу шара қабылдап залалсыздандыру қажет. Дер кезінде дәрілемесек экологиялық қауіп-қатер туындайды. Ал Алматының өзінде 3 миллионнан аса жасыл желек бар. Баптауы жақсы болса 300 жыл өмір сүретін және қызыл кітапқа енген емен ағашын еменнің үңгі егеушісі жеп жатыр. Бұл зиянкестің пайда болғанына 4-5 жыл болыпты. Оған дейін Қырғыз жерінде тіркелген болатын дейді ғалымдар. Ал мөргөбілек пен зигзаг егеуші құрттары қарағашты кеміруде. Қыста ұйықтап көктемде қайта ойнатын зиянкестерді жою үшін көп жылдық жүйелі жұмыс қажет екен. Бұларды жою үшін сол 4-5 жылдық жаңағы жүйелі биологиялық күрес шараларын жасау керек. Бізде көбінде биологияға пайдаланған дұрыс препараттардан. Енді химия бар, ол адамдарға кішкене денсаулығына аса қауіп төндіреді. Сол үшін 4-ші кластағы қауіпсіздік жағынан 4-ші класқа жататын биологиялық препараттарды пайдаланып, осыны алдын алуға болады, жоюға болады. Ғалымдардың пікірінше, зиянкестердің көбі шетелдерден импортталатын көшеттермен келеді екен. Сондықтан жасыл желек тасымалын қатаң бақылауға алу керек дейді мамандар. 15 апреля текущего года. Жасыл желектерді дәрілеуді 15 сәуірде бастадық. Биологиялық препараттар қолданылады. Кейде адамға, жануарлар мен ағаштарға зияны жоқ химиялық препарат пайдаланамыз. Қазір өңдеудің екінші кезеңі жүріп жатыр. Емендерді 4 рет өңдейміз. Ғалымдар ағаштардың ескіргені өз алдына Алматының топырағы да құнарлылығын жоғалтып барады дейді. Сондықтан қажетті қоспаларды пайдалана отырып жердің құнарлылығын арттыру керек. Қажетті элементтерді бойына сіңіріп өскен жасыл желек зиянкестерге төзімді келеді дейді мамандар. Аршын Кемелжан, Кенжамраев, Хабар 24, Алматыдан.